13 жылдан кейін қайта оралған мереке. Бүгін қазақстандықтар біршама уақыт үзілістен кейін республика күнін алғаш рет атап өтіп жатыр. Дәстүр бойынша салтанатты рәсім Ақордадан басталды. Егемендігімізді айқындайтын көк туымыз көтеріліп, салтанатты шеру өтті. Президент Мырза, Қазақстан республикасының құрмет қарауылы, Қазақстан республикасының республика күніне орай мемлекеттік туды салтанатты көтеру рәсіміне Қазақстан республикасының мемлекеттік туы көтерілсін. Біз байрағын биік ұстаған бабалардың ұрпағымыз. Сондықтан ту көтеру рәсімі ұлттық мерекенің маңызын арттырады. Қазақстаннан басқа отанымыз жоқ, бағдарымыз айқын, мақсатымыз ортақ деді өз құттықтауында президент Қасым-Жомарт Тоқаев. Бұл күн халқымыздың бірлігін бекемдейтін, ынтымағымызды арттыратын мереке болуы керек деді мемлекет басшысы. Осыдан тура 32 жыл бұрын Қазақ КСР жоғарғы кеңесінің шешімімен егемендік туралы декларация қабылданған болатын. Құжат Қазақстанның шекарасын, қазба байлығын, халықаралық қатынастардағы дербестігін және рәміздерін бекітті. Тек кейбір мәселелерде ғана одақ басшылығымен кеңесетіні осы декларацияда айқын жазылды. Бұл Қазақстанның жеке мемлекет болып қалыптасуының бастауы болды. Яғни тәуелсіздіктің іргетасы қаланды. 2001 жылы 13 желтоқсанда қабылданған заңда бұл күн мемлекеттік мерекелер қатарына қосылған. Тек 8 жылдан кейін қайта алынып тасталғанды. Биыл маусымда Ұлытауда өткен құрылтайда мемлекет басшысы 25 қазан республика күніне ұлттық мереке мәртебесін қайтаруды ұсынған болатын.